Бәріңе сәлем. Сенімен бірге мен, Ұялтбай. Және де бүгін біз Минаны аламыз. Межсезонныйдан. Достық, ал енді біз бірінші біздің Минамызды алайық. Әдемі карточканы. Қазір, достар, Минаны аламыз. Және өзіміздің составымызға қоямыз. Мина. Иә, былай, былай, бла, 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 бла. Керек емес вообще бұндай. Енді ең күшті адам Мина, достар. Біз Минаны алдық. Әрең дегенде күшті карточканы. Ал енді біз өзіміздің составымызға Минаны қойып көреміз. Минаның қалай ойнайтынын, қалай алаңда өзінен ұстайтынын көреміз. Ал былай көрейік. Иә, достар, біз қазір Минаны өз составымызға қоямыз. Мина 100. Мина күшті. Өте күшті адам. Өте жақсы бізде. Міне біздің почти бізде бір. Осы ненікі. Бізде просто Бензема бар, Суарес бар. Нормально бәрі, нормальныйлар бар. Бізде фу, бұл осы Симон маған вообще ұнамады, достар. Просто қалай айтсам екен, просто 94 болып тұр да. Ой. Просто мен Криштиану Роналдуны қойғым келеді орнына. Поменять. Егер, достар, бізге Криштиану Роналдуны қойсақ, бәрінің несі бойынша төмен. Ал Гризманды қойсақ, вообще соус болып кетеді. Сондықтан да, достар, біз қазір вес атакаға кіреміз. Міне, достар, біз вес атакаға кіріп жатырмыз. Қазір 5 минуттан кейін ойынды бастаймыз. Қазір 1, 2, 3 қояйық. Ал енді ох, нормально. Күлмейміз. Бізде Мина дейді, Артур Видаль 100. Сосын Вавтар Алексеев деген ба, кім біз адам. Короче, достар, біз бастаймыз. Вес контратака дейді. Бізде контратака болмайды. Біледі. Біз, достар, уже бері сап болды. Бізге күліп қояды өзінше, достар. Қазір біз күлдіріп жібереміз оған. Жаңғы қапталдан шықтық. Ой, мешок десе осындай болды. Бізге уже 2 гол. Не, мен естімей қалдым чё-то. Гринг былай саш, кәдімгідей черный саш. Братишка, сал енді. Сал. Сал. Симон. Ай, пуй. Керек емес маған осы угловой вообще. Дерьмоский ғой. Сал енді, салсай, әдемі гол, гол. Тақтаны, достар. Бензема. Атака дейсі. Тағы күліп қояйық. Мяч потерян. Фуй. Вообще болмайды ол. Мына үш гол соқсады. Әділетсіз деген осы. Кетейік одан. Минаны біз вообще ойында көрген жоқпыз. Вообще ойында болмады да, достар. Жарайды, достар, біз оданша басқа бірдеңке ойнаймыз. Тоқтаңыздар, мина қайда бізде? Минаны біз тренировать етеміз. Охошкина. А біз неғып баяғыда осылай істемегенбіз? Болды. Бізде мина уже 92 дейік. Енді обновление жасаймыз оған. Тоғыздан похуй. Похуй. Пофиг деп салып, сау, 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 сау. Сау, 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 ес. Бұлардың бәрін сала саламыз, достар. Қолымызда бардың бәрін саламын. Давай бүйте саламыз. Плюс. Жарайды, достар, бұның бәрі редко. Қазір тоқтаңыздар. Жарайды. Сіздермен болған мен, Real to Play. Ұнаса лайк бас. Сау болыңыздар, достар.